2017 жылы Қазақстанның көлік секторы 3 миллиард доллар табыса келді. Елдің жалпы ішкі өніміндегі бұл саланың үлесі жылдан жылға артып келеді. Бір белдеу, бір жол бастамасы мен нұрлы жол бағдарламасын түйістіруге арналған халықаралық симпозиумға жиналған сарапшылар осылай деді. Қазақстан мен Қытайдың сараптау орталықтары Сиянь қаласында бас қосты. Нұрсұлтан Назарбаев 2020 жылға қарай Қазақстан арқылы тасымалданатын жүк көлемін 7 есеге, яғни 2 миллионға көбейтуді тапсырған болатын. Бұл стратегиялық міндет қазірдің өзінде жүзеге асырыла бастады, дейді Қытайды зерттеу орталығының директоры. Сондай-ақ елімізде транзиттік логистикалық инфрақұрылымды дамытуға қыруар инвестиция салынып жатыр. Нәтижесінде Түркия, оңтүстік Европа, Иран және Парсы шығанағына тікелей шығар дәліздер пайда болды. Жиында айтылғанда 2016 жылы Қазақстан логистикалық өнімділігі бойынша әлемде 77-ші орыннан 40-ші орынға көтерілген. Бұған Батыс Европа, Батыс Қытай халықаралық көлік дәлізі мен Қазақстан, Түркменстан, Иран теміржол торабын іске қосудың нәтижесінде қол жетті. Благодаря тому, что мы подписали официальное соглашение, в 2016 году было подписано. Қазақстан президенті мен Қытай төрағасы 2016 жылы үлкен жиырмалықтың саммиті кезінде бір белдеу, бір жол бастамасы мен нұрлы жол бағдарламасын бірлесіп жүзеге асыру жөнінде құжатқа қол қойды. Сондықтан жыл сайын салыстырып қарап сәйкестендіреміз. Халықаралық көлік дәліздері Қазақстанның дамуын үдетуге септігін тигізеді. Бір белдеу, бір жол бастамасы нұрлы жолдың экономикалық саясатымен үндес. Біздер бірлесе жұмыс істеп, жақсы көрсеткіштерге қол жеткіздік. Инфрақұрылымдық жобалардың бойына қан жүгіріп, мұнай газ құбырлары тартылды. Келешекте бұдан да үлкен жетістіктерге жетеміз деп ойлаймын.